Елімізде ұн өнімдері тағы қымбаттады. Әсіресе макарон бағасы 30%-ға өскен. Күнделікті тұтынатын өнімнің күрт қымбаттауы тұрғындардың қалтасына салмақ салуда. Күн сайын қымбаттаватыр. Куда мы катимся, білмеймін. Өзіміз өндіреміз осы нелерді. Макаронды, сүт, қант, ұн. И каждый день қымбаттайды. Жалғыз пенсия аламыз мінекей. Жетпейді. Макарон бағасы Батыс Қазақстанда 61%, Павлодар, Атырау облыстарында 43%-ға дейін шарықтап кетіпті. Ең қол жетімді тамақ түріне жататын макаронды пайдаланудан Қазақстан Италиядан кейін екінші орында екен. Айтпақшы, Италияда да макарон өнімдері 17%-ға қымбаттаған. Сол себепті ол жақта монополияға қарсы қызмет тексеріс бастады. Ал біздің елде азық-түлік күн сайын қымбаттаса да, бағаны реттеуге ешкімнің шамасы жетер емес. Жақсы макарондар бүкіл қымбат, рас айту керек. Өзіміз Қазақстанда тұрамыз, өзіміздің бидайымыз бар, өзіміздің сүтіміз бар, бүкіл неге қымбат. Жанармай қымбат, бензин қымбат, солярка ол қымбат. Қайдан біз не нетеміз, перевозки совсем қымбат.